Павлодар көркем сурет музейі еліміздің сурет өнерін насихаттап, көпшілікке ұсынып келе жатқан бірден-бір мәдени орын. Соңғы жылдары музейдің жұмыс белсенділігі тіптен артқан. Осы жолы белгілі суретшілердің шығармашылығына, сондай-ақ Павлодар сурет өнерінің тарихына арналған жинақты көпшілікке ұсынды. Павлодар көркем сурет музейі 70 жылға жуық уақыттан бері өнер сүйері қауымға қызмет етіп келеді. Экспозициялар мен көрмелер, мәдени шаралар апта сайын өтіп, жұртшылыққа көркем өнердің құндылығын насихаттауда. Биыл да бұл музей іші мәдени шараларға толы болды. За последний год было проведено очень много значимых выставок. Соңғы жылдар біз үшін мәдени шараларға толы болды. Әсіресе мерейтойлық шараларда ерекше атап өтуге болады. Жамбыл Жабаевтың 175 жылдығы, Дина Нұрпейісованың 160 жылдығы. Бұдан бөлек әртүрлі экспозициялар мен көрмелер көпшілікке ұсынылды. Шара барысында музей қызметкерлері өнерді насихаттауға атсалысып жүрген аймақтық бақ өкілдеріне алғыстарын білдіріп марапаттады. Олардың қатарында облыстық Ертіс телеарнасы да бар. Музейдің тыныс тіршілігі, өнер тарихы біздің арнаның назарынан тыс қалған емес. Наши верные помощники. Сіздер өз қызметтеріңізге ғана емес, өнерге де адал болып келесіздер. Сол үшін алғысымыз шексіз. Біздің жұмысты көпшілікке тарату жұмысында сіздерге арқа сүйейміз. Мәдени кешке арқау болған негізгі жаңалық әйгілі суретшілер Жанатай Шәрденов пен Сақи Романов жайлы екі ғылыми каталогтың жарық көруі болды. Сондай-ақ Павлодар сурет тарихындағы ең үздік мұралар топтастырылған біздің мұра жинағының жаңартылып қайтадан жарыққа шығуы. Сборник, посвященный. Біздің өнертанушылар Павлодар өңірінде 68 жыл бойы жазылған суреттерді топтастырып жинақтады. Бұл еңбек музейдің 25 жылдығына, ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналады. Сурет өнерінің насихаты бұлымен аяқталмайды. Жыл соңына дейін де көптеген көрмелер ұйымдастырылады. Солардың бірі тәуелсіздіктің 30 жылдығына арналған көрме 23 қараша күні ашылады. Жанасыл Серікбол, Кристина Каспирович, Досымбек Тоғай, Ертіс ақпарат.